Өнімді өсіруде, өткіруде мәселе. Меркіде қант зауыты қызылша қабылдай бастады. Оған Жамбыл облысының барлық диқандары балтамырын апарды. Қант зауыты бүгінде 25 мың тонна қант қызылшасын қабылдап үлгерген. Қазір өнім өткеру қызу жалғасып жатыр. Мерке қант зауыты 550 адамды жұмыспен қамтып отыр. Жұмысшылардың орташа айлығы 140 мың теңгені құрайды. Ағымдағы жылы зауыт лабораториясына жаңа қондырғылар енгізілген болатын. Атап айтсақ, өнімнің қанттылығын пайызбен тексеру және оның салмағын өлшеу сынды техникалар. Заманауи техниканы игеру уақыт талабы, өнімнің көптілігіне байланысты жұмысты жақсарту әрі жылдамдату мақсатында Украинадан қызылша өңдеуге арналған машина алдырған. Құны 295 мың доллар тұратын бұл машинаны құрастыру жұмыстары жүріп жатыр. Жаңа құрылғы іске қосылса, жұмыстың сапасы мен көлемі жақсара түседі деген сенім бар. Бүгінгі күнге дейін 25 мың тонна қант қызылша жиналды. Бүкіл Жамбыл облыстың қызылшасын диқандар осы бізге алып кеп өткізіп жатыр. Биыл біз сырьево лабораторияға Белоруссиядан жаңа оборудование алғызып, оны орнатылып қойды. Процесс автоматизированный болды. Қазір тағы да Украинадан бір бортоукладочный машина алдық. Оны қазір құрастырып жатырмыз. Бір 2-3 күннен кейін оны қағатный полеға қоямыз. Биыл Мерке ауданы бойынша 48 мың тоннаға жуық өнім қабылдау көзделген. Сонымен қатар Жамбыл облысының өзге аудандарындағы тәтті түбірді аталған зауытқа әкелуде. Ырсала Дәуренбек, Еркін Жасыбай, Айқын Ақпарат, Мерке ауданынан.